ассалому алейкум, құрметті миллионерлер, сіздермен біргемен зейқұлбет арнасында бірінші рет кіріп отырсаңыздар, лайк подпискаларыңызды басып отырыңыздар. Бұл мен үшін өте маңызды. Өзімнің YouTube сообществомда ауырып жатырмын деп сообщение жазған болатынмын, оны өздеріңізде оқыған шығарсыз деген ойдамын. Қазір кішкене жазыла салысымен сізге видео түсіріп жатырмын. Алдында мүлдем дауысым шықпай қалған болатын, бүгін дауысым жақсы шығып сіздерге осылай видео жазу үстіндемін. Бүгінгі біздің тақырыбымыз MetaMask кошелекті ашудан бастап, ақша аудару, ақша толтыру, swap жасау барлығын сіздерге түсіндіретін боламын. Онымен қоса MetaMask кошелегіне басқа да желілерді қосу, там Binance Smart Chain, HecoChain, Matic Polygon деген секілді. Бұның барлығын осы видеода сіздерге айтатын боламын. Сол себепті видеоны басынан аяғына дейін қарап шығыңыздар. Бұл видеоны түсіру үшін маған 2 күн уақыт кетті. Сол себепті видеоға лайк басасыз деген ойдамын. Ал біз бастаймыз. Ал қазір сіздерге ең алдымен осы MetaMask кошелегін Google Chrome-ға қалай орнату керектігін көрсететін боламын. Ең бірінші сіздер metamask.io сайтына кіресіздер, немесе мен сілтемесін астына қоятын боламын. Астыдағы сілтеме арқылы өтесіздер, осы сайтқа кіресіздер. Осы сайттан оң жақ жоғарыда download деген бар, скачать деген үстінен басасыздар. Бізге осы парақша ашылады, осы парақшадан біз сәл төмен түсеміз. Мына жерде install MetaMask for Chrome деп тұр. Бұл дегеніміз MetaMask кошелегін Google Chrome-ға установить ету керек деген сөз. Үстінен басамыз. Бізге Google Chrome-нан интернет-магазин шықты. Осы жерден біз установить басамыз. Осында кішкентай окошко ашылады. Мынақтан установить расширение басамыз. Установка жасалғаннан кейін бізді MetaMask осы парақшаға аударады. Одан кейін біз осы парақшадан начать работу дегенді басамыз. Міне бізге екі бөлім ашылды. Бұл импорт бөлімі жайлы менде YouTube арнамда басқа видео бар. Ол видеоны жоғарыдағы подсказка бөлімінен көре аласыздар. Ал біз қазір MetaMask кошелегін алғаш рет ашып жатқандықтан біз осы жерде создать кошелек дегенді басамыз. Осы бөлімде я согласен дегенді басамын. Осы бөлімде біз өзімізге новый пароль ойлап табатын боламыз. Қазір мен өз паролімді жазып шығайын. Пароль жазып болғаннан кейін «Я прочитал» дегенді басамыз. Одан кейін «Создать» дегенді басамыз. Мынау бөлімде бізге типа инструкция түсіндіріп жатыр. Осылай жасаймыз. Мен қазір сіздерге бұның барлығын түсіндіріп жатырмын. Сол себепті бұны қарамай қойсаңыздар болады. Мына жақтан «Далее» басамыз. Одан кейін бізге осы парақша ашылады. Осы парақшада біз секретный ключтің үстінен басамыз. Сонымен достар, бұл 12 кодовое слово сіздердің құпия сөздеріңіз болып табылады. Былай айтқанда сид фраза. Бұл сид фразаларды өзіңіздің картаңыздың артқы 3 цифрасы ретінде қарастырсаңыздар болады. То есть бұл 12 кодовое слованы ешкімге айтпау керексіз. Егер бұл кодты біреу біліп қоятын болса, онда сіздің ақшаларыңызға былай айтқанда прямой доступ алады. Сол себепті бұны ешкімге айтпайсыздар, интернетке жария салмайсыздар. Өзіңіздің бір қағазыңызға жазып қойсаңыздар болады. Қазір бұл жерде далее баспай тұрып, біз ең бірінші осы 12 кодовое словамызды скопировать етеміз. Одан кейін рабочий столға ораламын. Мынау жақта тестовый документ жазып етемін. Жауап қой, бұрышқа салып қоямын да. Ішіне кіреміз. Мынақтан біз ставить басамыз. Обратно Google Chrome-ға ораламын. Мынау жақтан далее басамын. Бізге осы парақша ашылады. Осы парақшадан біз бағанағы скопировать болған адрестерімізді пошагово жазып шығу керекпіз. Бұл дегеніміз, бұлар бізді тексеріп жатыр, что адрестерімізді біз реально жазып алдық па, әлі жазып алмадық па. Сол себепті мен өзімнің рабочий столыма ораламын. Рабочий столдан бағанағы тесті документімді ашамын. Осы жерден бізде ең бірінші теннис, екіншісі концерт, үшіншісі фатал деп тұр. Біз қазір сайтқа қайтып ораламыз. Мына жақта барлығын қазір пошагово жазып шығамыз. Ең бірінші бізде теннис тұр. Одан кейін бізде концерт. Үшіншісі бізде фатал. Міне көріп отырсыздар, бізде төртіншісі категория. PR бланкет деп тұр. Нақтан біз қазір категорияны басамыз. Сосын бар PR и бланкет. Бізде соңғы үш сөз қалды. Senior, Scrub және Armet. Міне нақтан Senior, Scrub, Armet. Потом барып подтвердить басамыз. Мынау жерде выполнено. Сонымен достар, сіздерде MetaMask кошелек ашылды. Енді қараңыздар, сіздер қазіргі уақытта срочно бір жерге кету керек болса, сіздер бұның барлығын по-любому жабасыздар.
сосын барып обратно қайтып келген кезде там бір сағаттан кейін немесе бірнеше сағаттан кейін сіздер осы Google Chrome-ға қайтып кіресіздер. Енді қараңыздар, сіздер Google Chrome-ға қайтып кірдіңіздер, бірақ кірсеңіздер мына жақта бізде MetaMask кошелек болмай тұр. Егер болмай жатса, просто пазлдың үстіне басасыздар. Осы жерде MetaMask-ты тауып аламыз да, MetaMask-тың жанындағы закрепить дегенді басамыз. Хоп. Енді қараңыздар, бізде MetaMask пайда болды. Енді сіздер кіру үшін просто MetaMask-тың үстіне басасыздар. И сіздерде міне көріп отырсыздар, кошелек ашылып тұр. Енді қараңыздар, бағанағы ең басында біз пароль жазған болатынбыз. Ол парольді біз қалай қолданамыз? Нәрседен біз обратно заблокировать басамын. Бұл дегеніміз MetaMask кошелегін жабу деген сөз. Одан кейін MetaMask-ке қайтып кіреміз. Бізде мен көріп отырсыздар, не ашылды. Енді жаққа бағанағы басында жазған парольімізді жазамыз. И разблокировать. Міне көріңіздер, басында жазған өзіңіздің пароліңізбен кірдіңіздер. Енді қараңыздар, MetaMask-те тағы бір проблема болуы мүмкін. Сіздер MetaMask-ке кіресіздер, мына жақтан парольдеріңізді дұрыс жазып алсыздар. Мысалы, парольдеріңізді дұрыс жаздыңыздар, и разблокировать басасыздар. Бірақ сіздерде пароль дұрыс емес деп шығады. Ондай болса, просто астына түсіп импорт дегенді басасыздар. Одан кейін мына жаққа өзіміздің 12 кодовый словамызды қоямыз, ставить етіп осылай. И потом барып мына жақтан тағы да новый пароль жазасыздар. Немесе старый парольдеріңізді жазсаңыздар болады. Одан кейін восстановить дегенді басамыз. Міне көріп отырсыздар, все чеки-поки, сіздерге қайтып кірді. Енді қараңыздар, MetaMask қолдану барысында сіздерде осындай сұрақ туындауы мүмкін. Мен мысалы MetaMask-ке кірдім. Мына жақта бізде осыны бассаңыздар, бізде тек қана сет Ethereum деп тұр. Бұл Ethereum желісінің основной сеті. Бірақ басқа желілер жоқ, көріп отырсыздар да, пустой болып тұр. Бізге мысалы Binance Smart Chain желісі керек, Polygon Matic керек, там Avalanche, Heko Echo Chain желісі керек деген секілді. Басқа да желі керек, оны біз қалай қосамыз? Сіздер chinese.org сайтына кіресіздер. Одан кейін аяққа кірге салысымен Connect Wallet-ті басамыз. Бағанағы біздің MetaMask кошелегімізбен аяқта. Connect жасаймыз, бір-біріне басып, подтвердить бастым барлығын. И бізде міне осылай MetaMask қосылады. Одан кейін осы жерде поиск бар. Біз поискқа, мысалы бізге қазір Binance Smart Chain желісі керек, мен BSK жазамын. Мына жақта бізде Binance Smart Chain желісі екеуі шықты. То есть біреуі бұл тестовый сеть, екіншісі основной сеть. Міне майнет деп тұр. Мына қойсаңыздар бізде астында подсказка шығып тұр майнет. Мына жақта бізде тестнет деп тұр. Бізге қазір основной сеть керек. Мына жақта біз @metamask дегенді басамыз. Бізге MetaMask-тан шықты. Мына жақтан одобрить-ті басамыз, переключить басамыз. Ну, в принципе, болды. Енді қараңыздар, біз қазір MetaMask кошелегімізге кіреміз. И көріп отырсыздар, бізде Binance Smart Chain қосылды. Енді бізге мысал делік Heko Echo Chain керек. Ол үшін просто Heko деп жазамын. Енді яқта бізде Heko-ның екі желісі шықты. Біреуі тестовый сет, екіншісі основной сет. Тоже самый, add MetaMask басамыз. Енді яқтан тоже одобрить, переключить басамыз, болды. И MetaMask-ке қайтып кіреміз. Көріп отырсыздар, бізде міне Heko да бар, Binance Smart Chain де бар, и Ethereum желісі де бар. Одан кейін тағы біреуін қоса салайын. Бұл Polygon Matic. Polygon. Міне Polygon Mainnet. Тоже add MetaMask. Одобрить и переключить. Холи хоп. Міне көріп отырсыздар, бізде уже барлығы бар десек те болады. Сонымен достар, бұл жерде тағы бір маңызды ақпарат. Егер сіздер MetaMask кошелегін активно қолданатын болсаңыздар, мынау жақта мысалы мен 1, 2, 3, 4, 4 желіні қостым. Егер сіздер осы 4 желімен қолданатын болсаңыздар, онда әр желі ішінде өздерінің токендері бар. Мысалы, қазір Ethereum желісіне кіремін. Ethereum желісінде бізде основной токен бұл ETH токен, то есть Ethereum токені. Егер бұл жерде транзакциямен айналысамын десеңіздер, там swap жасап, немесе ақша аударып, немесе ақша салып, онда сіздерге ETH токен керек. ETH токен бізге комиссия төлеуге керек. Одан кейін келесі бізде Polygon. Тоже Polygon арқылы сіздер комиссия төлейсіздер бұл жерде уже, бұл Polygon блокчейн арқылы жұмыс істегендіктен. И нақты бізде Matic токені керек. Ал достар, қазір біз MetaMask кошелекке ақша қалай толтырамыз, MetaMask кошелектен ақша қалай шығарамыз деген сұрақтарыңызға жауап беретін боламын. Ал біз қазір Binance Smart Chain желісіне ақша толтырамыз, сіздерге ақша қалай толтыру керектігін айтатын боламын. MetaMask кошелекке ақша толтыру өте қарапайым. Мысалы, мен Binance Smart Chain желісіне ақша толтырғым келсе, мына жақта мен скопировать басамын адресін. Өзіміздің Binance биржамызға кіреміз, мына жақтан кошелек деген үстінен басып, и Fiat Spot-қа басамыз. Бізге осы парақша ашылады, осы парақшадан өзімізге керекті токенді жіберсеңіздер болады. Мысалы, мен
бьюзде жіберетін боламын. Но жақтан вывод дегенді басамын. Бізге осы парақша ашылады, нақтан бьюзде, нақтан новый адрес деген жерге өзімізді MetaMask кошелегімізден скопируйтыған адресімізді қоямыз. Міне, скопируйт басамыз и на жақта ставить басамыз. Но жақтан бізде сет деген жерден Binance Smart Chain желісін таңдаймыз. BSK BEP20 үстінен басасыздар. И нақты да, я уверен, басамыз. Міне, адрес жаздық. Binance Smart Chain желісін таңдадық. Нақты суммасын жазамыз. Мен суммасын давайте пример ретінде. $15 дейін. $15. Міне, нақты бізде даже Binance Smart Chain желісін арасында комиссия 0 деп тұр. Бұл өте даже жақсы. И потом барып выводты басамыз. И мына жерден подтвердить басамын. Одан кейін өзіміздің MetaMask кошелегімізге кіреміз де күтеміз. Нақты бізге BUSD түсу керек. Енді қараңыз, бізге MetaMask кошелекті токен түскені көру үшін просто MetaMask-ке кіресіздер. И мына жақта менде қазір міне 16 BUSD пайда болды. Менде MetaMask-тың өзінде $1 жатқан, маған $15 түсті, в общем $16 болды. Кейбір адамдарда бұл BUSD токен мүлдем көрсетілмеуі мүмкін. Тек қана BUSD емес, Hawk Cross болсын, немесе Sage токен деген секілді басқа токендер бұл жерде мен сияқты көрсетілмей тұруы мүмкін. Ондай болса не істейміз? Сіздер CoinMarketCap сайтына кіресіздер. Мына жақтағы поискқа біз BUSD жазамыз. Міне, BUSD. Так. BUSD. Мына жақтан BUSD басамыз. Міне, бізге осы парақша ашылады. Мына жақтан бізде көріп отырсыздар. Контракты деген сөз бұл осы токеннің адресі болып табылады. Мына жақтан біз Mo басамыз. И түзелді қазір. Мына жақтан Mo басайын. Міне, Mo басамыз. И мына жақта Binance Smart Chain BEP20-ның адресі тұр. Просто скопируйте үстінен басамыз. Одан кейін MetaMask кошелекке қайтып ораламыз. MetaMask кошелекте ең астына түсеміз де, нақты біз Don't See You Token деп тұр. То есть біз өзіміздің токенімізді көрмей тұрмыз деген жерде. Нақты Import Token-ді басамыз. И бағанағы Scopirate One адресімізді ұшыға қоямыз. Міне көріп отырсыздар, нақты менде токен уже добавлен деп тұр. Сол себепті нақты менде добавить деп шықпайды. Сіздерде егер болмаса, нақты добавить деп шығып тұрады. Добавить-ті басасыздар. И в принципе болды. Осы арқылы сіздер кез келген токенді осы жерге қоса аласыздар. Енді қараңыздар, бізде MetaMask кошелегінде басқа желілер бар. Мысалы, Hecko Echochain желісі. Сіздер Binance биржасы арқылы HT токен толтыра алмайсыздар. Себебі HT бұл бөлек блокчейн, және ол Binance-та қолданбайды. То есть HT токен Binance биржасында сатылмайды. Ондай болса, сіздер Hobby биржасына регистрация және верификация жасайсыздар. Hobby биржасында HT токен сатып аласыздар. Потом бар хобби биржасына вывод жасап, осы MetaMask-тегі адресті скопируйтып қойып, и осы жаққа аударасыздар. Прямо как Binance Smart Chain желісі секілді, бізге осы жерге токен түседі. Сондықтан сіздер MetaMask кошелекке ақша толтыруды көрдіңіздер. Енді бізде ақша шығару және swap бөлімі қалды. Сіздерге осы екеуін қазір көрсететін боламын. Әрине, ақша шығармай тұрып, ең бірінші біз қазір swap бөлімін тоқталатын боламыз. Ол суапты қалай жасаймыз? Бұл суап жасау барлық желіге бірдей болып табылады, то есть любой жерге кіріп, осылай суап жасаңыздар болады. Әрине, егер комиссияға сіздерде сол желінің токені болу керек. Бізде основной токен BNB, сол себепті менде BNB қазір тұр. Мына жақта суапты басамын, потом бар жоғарғы жағында BUSD таңдаймын, астында BNB таңдаймын, мына жақта $15 жазамын. Так, 2%, проверить swap, $15 обмен жасайын, swap-тың үстінен басамын, хоп. Міне көріп отырсыздар, бізде обработка болып жатыр. Міне транзакция завершена. Закрыть басамын. Міне көрдіңіздер, бізде 0.03 BNB пайда болды. Міне көріп отырсыздар, бізде соңғы пункт бұл отправить. Отправить-ті біз басамыз. Нақта өзіміздің адресімізді жазу керек біз, қайда біз токенімізді жіберу керек. Өзіміздің BNB биржамызға кіреміз. Нақты біз бағана шығаратын кезде вывод бассақ, қазір пополнение кезінде вводты басамыз. Үстінен бір рет басамын. Мына жақта бізде сет BNB BEP20 таңдаймыз. Нақты міне BEP2 бар және BEP20 бар. BEP20-ті басамын. И бізде көріп отырсыздар, міне адрес шығып тұр. Осы адресті скопируйте етеміз, немесе мына үстінен бассаңыздар болады. Потом барып MetaMask кошелекке ораламыз. Мынау жақтан біз BUSD қазір таңдаймыз, төмен түсіп. Міне BUSD-нің ішіне кіремін, отправить-ті басамын. Мынау жақта адресімізді қоямыз, ставить етіп Ctrl-V арқылы. Міне көріп отырсыздар, бізде птичка жанды, барлығы чеки-пуки. Сәл астыға түсеміз, мынаяқта бізде сумма деп тұр. Міне сумма,
осы жаққа қанша аударамыз деп жазамыз. Мен мысалы 1 доллар деймін. Одан кейін мынаяқта далее басамыз. Міне көріп отырсыздар, 1 доллар біз аударамыз. Одан кейін мынаяқта сіздер подтвердить басасыздар. Но в принципе болды, ары қарай там тағы подтвердить, далее басасыздар. И сіздерге осы жаққа ақша түседі. Мен қазір 1 доллар тұр, сол себепті бұны мен подтвердить баспаймын. Міне осылай сіздер басқа жаққа ақша аударсаңыздар болады. Сонымен достар, егер бұл видео сіздерге пайдалы болса, онда видеоның астына түсіп, өздеріңіздің ойларыңызды комментариямен жазып отырыңыздар. Видеоға лайк басыңыздар. Подписаться кнопкасы қызыл болып тұрса, сонда сұрғылып кнопкасын басып отырыңыздар. Бұл мен үшін өте маңызды. Бұндай ақпаратты сіздер YouTube арнада мүлдем таппайсыздар. Сол себепті менің YouTube арнама және Telegram каналыма да тіркеліп отырыңыздар. Telegram каналымда YouTube арнама шықпайтын көптеген ақпараттар шығады. Раздача, airdrop, там bounty деген секілді, IDO, там тағы да басқа. Сол себепті менің Telegram каналыма да тіркеліп отырыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Зейл Құлмет, барлығымызға тек қана чики-пау.